Ауыл оқушыларына арналған мың бала ұлттық олимпиадасы ел үміті бастамасы аясында еліміздің белсенді әрі дарынды жастарын қолдау мақсатында жүзеге асырылады. Мың бала олимпиадасының мақсаты жыл сайын ауылдық жерлерде оқитын 6-шы сынып оқушылары арасынан ең қабілетті деген оқушыларды анықтап, олардың еліміздің дарынды балаларға арналған жетекші мектептерінде білім алуына мүмкіндік беру. Мың бала олимпиадасының бірінші кезеңіне 8275 оқушы тіркелді. Бұл туралы баспасөз брифингінде айтылды. Мың бала олимпиадасы осымен 5-ші жыл қатарынан өткізіліп жатыр. Олимпиада өңіріміздегі ең ірі және маңызды жоғары жобалардың бірі. Бұл олимпиада ауыл оқушылары арасында ғана өткізіліп, оларға қосымша әлеуметтік лифт болатын ауқымды жоба көрінеді. Бүгін бірінші кезеңге 8272 оқушы тіркеліп үлгерген. Өткен жыл біздің өңірден мың бала ұлттық зияткерлік олимпиадасының бірінші кезеңіне 8275 оқушы тіркеліп, екінші кезеңге 440 оқушы жолдама алған болатын. Нәтижесінде 99 оқушы жеңімпаз атанды. Оның ішінен 5-ші сынып оқушылары 42 оқушы болса, 6-ші сынып оқушысы 57 оқушыны құрайды. Жеңімпаз атанған 6-ші сыныптың 4-ші оқушы 44 оқушысы мамандандырылған мектептерге орналастырылды. Жамбыл облысынан соңғы 4 жылда олимпиаданың бірінші кезеңіне 73669 оқушы тіркеліп, екінші кезеңге 2328 оқушы жолдама алған. Үшінші кезеңде 357 оқушы жеңімпаз атанды. Айта кетейік, оның ішінде жеңімпаз атанған 6-шы сыныпты аяқтаған 157 оқушы мамандандырылған мектептерге орналастырылыпты. Елде жүзеге асырылып жатқан білімді ұлт сапалы білім беру ұлттық жобасының бір міндеті орта білім беру сапасын арттыру. Әсіресе өңірлер арасындағы қалалық және ауылдық мектептер арасындағы білім беру сапасын айырмашылығын қысқарту. Ал мың бала олимпиадасы осы міндетті шешетін жобалардың бірі болып табылады. Тахмина Тәліпжан, Аслан Қожахметов, Азамат Бескенов, 77 News.